Саламатсыздар ма, құрметті студенттер, бүгінгі дәрістің тақырыбы әуе көлігінде тасымалдауды ұйымдастыру. Негізгі қарастырылатын сұрақтар. Бірінші, негізгі ұғымдар. Екінші, халықаралық жолаушылар әуе тасымалы. Үшінші, жүк әуе тасымалы. Әуе көлігі бұл әуемен жолаушылар, пошта және жүк таситын көлік түрі. Басқа көлік түрлерінен артықшылығы жылдамдығында. Қазақстан Республикасының әуе кеңістігін пайдалану және авиация қызметі туралы бірінші бап. Осы заңда пайдаланатын негізгі ұғымдар. Осы заңда мынадай негізгі ұғымдар пайдаланады. Авиакомпания. Бұл азаматтық әуе кемелерін пайдаланушының сертификаты бар заңды тұлға. Авиа маршрутқа арналған куәлік. Авиациялық маршрутты тұрақты рейстерді орындау үшін пайдалану құқығына арналған құжат. Авиация қызметі әуе кемелерінің көмегімен адамның әуе кеңістігін пайдалануына және оған жағдайлар жасауға бағытталған ұйымдардың барлық түрлері. Авиациялық жұмыстар басқа жеке және заңды тұлғалардың мүдделері үшін пайдаланушы азаматтық әуе кемелерін қолдана отырып орындайтын мамандандырылған операциялар. Авиациялық қызмет әуе кемелерінің көмегімен адамның әуе кеңістігін пайдалануына жағдайлар жасауға бағытталған қызметтің барлық түрі. Авиациялық қызметтер көрсету. Азаматтық авиацияның жолаушыларды, багажды, жүкті, пошта жөнелтілімдерін әуемен тасымалдауды ұйымдастыру мен қамтамасыз етуге және авиациялық жұмыстарды ақысын алып немесе жалдау бойынша орындауға байланысты қызметтер көрсетуі. Авиациялық маршрут. Авиатасылымдар пункттері арасындағы олардың үстінен әуе қатынасы жүзеге асырылатын жер бетінің географиялық сипаттамасы немесе географиялық сипаттамаларының комбинациясы. Авиация персоналы арнайы және кәсіптік даярлығы бар әуе кемелерінің ұшуын, әуе тасымалдары мен авиациялық жұмыстарды орындау және қамтамасыз ету, әуе кемелеріне техникалық қызмет көрсету, әуе қозғалысын ұйымдастыру және оған қызмет көрсету, әуе қозғалысын басқару жөніндегі қызметті жүзеге асыратын жеке адамдар. Азаматтық авиация саласындағы халықаралық ұйымның авиациялық қағидалары. Бұл азаматтық авиация қызметінің жекелеген аспектілерін ұйымдастыруды және жүзеге асыруды регламенттейтін азаматтық авиация саласындағы халықаралық ұйым қабылдаған талап. Азаматтық әуе кемелерін пайдаланушының сертификаты. Бұл азаматтық авиация саласындағы уәкілетті ұйым берген пайдаланушының азаматтық әуе кемелерін пайдаланушыларды сертификаттау қағидаларына және сертификаттау талаптарына сәйкестігін куәландыратын құжат. Аэронавигациялық ақпарат. Бұл әуе кемелерінің ұшуын қамтамасыз ету, әуе қозғалысына қызмет көрсету және әуе қозғалысын басқару мақсаттары үшін деректерді жинау, талдау және өңдеу нәтижесінде алынған ақпарат. Аэронавигациялық ақпарат құжаты. Ұшуды орындау, әуе кемесіне қызмет көрсету және әуе қозғалысын басқару үшін елеулі маңызы бар ақпаратты қамтитын белгіленген тәртіппен бекітілген және жарияланған құжат. Әуежай. Әуе кемелерін қабылдауға және жөнелтуге, әуе тасымалдарына қызмет көрсетуге арналған және оқсы
maksatlar için evi, aylağı, ayrı vağzalı, sonda yak başka da kajetli kuruluşları men jabdığı bar kuruluşlar kişeni. Evijay kizmeti jeke jene zaңды tulgalardın evijaylarında evimmen tasmaldaudı aviatsiyalık jumıstardı oşu kizmettigi men aviatsiya kaupsizdigin kamtalmasız etu men baylanıstı jüzüge asıratın kizmet. Evi kuzgalsı oşup jürgen jene evi aylaktın manevr jasau alanındagı evi kemelerinin kuzgalısı. Evi kuzgalısına kizmet kürsetu. Evi kuzgalısına uşu akparatta kizmet kürsetu. Avariyalık xabar beru. Dispetcherlik kizmet kürsetu. Evi men tasmaldau. Jeke jene zaңды tulgalardın evi kemelermen jolaushilardı, bagajdı, жүктерді және пошта жөнелтілімдерін тасымалдау қызметі. Әуе трассасы бұл дәліз түріндегі бақыланатын әуе кеңістігі. Әуе көлігі статистикасын қалыптастыру. Бірінші, әуе көлігінде статистикалық байқау объектілері. Жолаушылар, жүк, пошта және багаж тасымалдау, әуе кемелері паркі, әуе кемелерінің ұшу реттілігі, тасымалдау қызметінен қаржылық нәтижелер болып табылады. Екінші, статистикалық байқау бірлігі кестеге бағынатын және бағынбайтын әуе көлігі кәсіпорындары болып табылады. Тұрақты және тұрақсыз тасымалдаушылар. Үшінші, айлық және жылдық кезеңділіктегі статистикалық нысандардың деректері әуе көлігі статистикасы бойынша деректерді қалыптастыру үшін ақпарат база болып табылады. Тасымалдау көлемін есепке алу мынадай үлгіде жүзеге асырылады. Бірінші, әуе көлігімен тасымалданған жолаушылар саны есепті кезеңде көлік авиациясы ұшақтарымен тасымалданған барлық жолаушылар санының қосындысы ретінде есептеледі. Екінші, әуе көлігіндегі жолаушылар айналымы әрбір ұшу учаскесінде тасымалданған жолаушылар санын осы учаскеге сәйкес келетін пайдалану қашықтығына көбейту сомасы ретінде анықталады. Үшінші, әуе көлігінде тасымалданған жүктер саны есепті кезеңде ұшақпен тасымалданған барлық жүк, пошта және ақылы багаж салмағының қосындысы ретінде есептеледі. Төртінші, әуе көлігінің жүк айналымы әрбір ұшу учаскесінде тасымалданған жүк және пошта тоннасының санын осы учаскеге сәйкес пайдалану арақашықтығына көбейтіндісінің қосындысы ретінде анықталады. Бесінші, көлік авиациясынан табыс халықаралық әуе жолақтары, ішкі қатынас жолақтары бойынша жолаушы, пошта және жүк тасымалынан түсімдерді қамтиды. Алтыншы, қосалқы көлік қызметінен түсетін табысқа мұналар кіреді. Жүктерді көліктік өңдеу және сақтау бойынша қызметтер. Тауарлардың барлық түрлеріне арналған қойма қызметтері. Сыртқы сауда аймақтарында тауарларды сақтау. Өзге де қосалқы қызметтер. Қызметі ұшу, қону жолақтарын пайдалану бойынша көрсетілген қызметтер. Навигация мен байланысты қызметтер. Әуе көлігін пайдалануды реттеу бойынша көрсетілген қызметтер. Азаматтарға тиесілі көлік құралдарын сақтау бойынша көрсетілетін қызметтер. Аэродромдарда өрттің алдын алу және сөндірумен байланысты көрсетілетін қызметтер. Халықаралық тасымалдау.
Tasmaldau şartın jasasuudun ekonomikalık maksatı jüktör men adamdardı bir jerden ekinşi jerge aparu kajettiligi bolup tabıladı. Kölük uyumdarının jük jönöltüşünün jükte aluşunun жолоушулардын мемлекеттер арасында жүктү тасмалдауды жүзөгө асырууда пайда болатын осы катнаштар тасмалдау шарты менен негизделген жана осы шарт менен реттелет. Осы тараптар арасындагы кукуктук катнаштар эң алдымен алардын өз ара жасашкан шарты менен жана сонун катар осы шартта реттейтин заңдылыктар менен аныкталат. Тасмалдау шартын жасасуу мен орундоо нәтижесинде туындайтын кукуктук катнаштардын жалпы жыйынтыгын билүү үчүн аны курайтын элементтерди караштыруу кажет. Эсиресе жүктү аны тасмалдоо мен жолоочулар кол жүгүн ажырата билген дүрүс. Тасмалдоо шартын жасасуунун негизги жүк тасмалдоочунун жүктү немесе жолоочуну бир орундан экинчи жерге белгілі бір көлік құралы мен сыйақыға өткізу міндеттенуі болып табылады. Сонымен халықаралық тасымалдау дегеніміз бұл мүліктерді және жолаушыларды бір мемлекеттен екінші мемлекетке жеткізу немесе транзитпен жүктерді жолаушыларды өткізу. Халықаралық тасымалдауды ішкі тасымалдаудан айырудың негізгі белгілері: жүк жолаушы кеден шекарасынан өтуі керек. Жүкті немесе жолаушыны шекарадан өткізбей-ақ халықаралық тасымалдауды деп есептеуге болады. Халықаралық тасымалдауда ұлттық валютадан басқа шетелдік валюта қолданылады. Халықаралық тасымалдаудың қайнар көздері ретінде халықаралық конвенциялар, ұлттық заңдар, халықаралық әдет-ғұрып танылады. Қазіргі таңда әуе қатынасы бойынша Қазақстан Республикасы 20 мемлекетпен шартқа қол қойған. Халықаралық әуе тасымалы дегеніміз бұл жүктің немесе жолаушылардың жөнелтілетін жері мен баратын жері тиісінше екі елдің аумағында орналасқан. Сондай-ақ басқа мемлекеттің аумағында қонып, жөнелтілетін жері бірінші елдің аумағында орналасқан әуе тасымалы. Әуе тасымалдауында чартерлік тасымалдау қолданылады. Бұл шартта фрахтователь тасымалдаушы, фрахтовщик жүк беруші. Ұйым нысаны бойынша тұрақты және тұрақты емес чартерлік тасымалдарға бөлінеді. Чартерлік тасымалдар бұл тасымалдаушы мен тапсырыс беруші арасындағы арнайы келісімшартқа сәйкес орындалатын тасымалдар. Әрбір чартерлік рейс тиісті елдің билігінің ерекше рұқсатымен орындалады. Тыңдағандарыңызға рахмет, сау болыңыздар.